Сәлеметсіздер ме балалар? Бүгін қазақ тілі 3-ші сынып 28-ші сабағымызды бастаймыз. Алдымен видеоға лайк басып, каналыма тіркеліп, қоңырауша белгісін басуды ұмытпаңыздар. 35-ші жаттығу мәтінді тыңда. Жақсы мен жаман. Дихан атызға бір түп гүл әкеліп отырғызды. Гүл күннен күнге тамыр жайып гулеп өсе берді. Бір күні әй сен көп асқақтама, әлі өмірге келгеніңе өкінетін боласың деген дауысқа жалт қараса, төменде ұсқынсыз тырпық шөп басын қалқ етіп тұр екен. Гүлдің көңілі ортайып жабырқап қалды. Бірте-бірте солып сарғая бастады. Амалсыз жанындағы өзінен жасы үлкен гүлге басын сүйеді. Жабырқама, сабыр ет деп жұбатты ол. Адамдар оны арам шөп деп атайды. Одан әлі құтыламыз. Жамандардың өмірі қашан да қысқа. Жақсы сөз жарым ырыс деген ғой. Үлкен гүлдің айтқаны рас болды. Ертеңіне адам келді де арам шөпті тамырымен бірге жұлып тастады. Гүл қайтадан құлпырып өсті. Көп сырды ұқты. Өмірде жақсылар да жамандар да бар екен. Енді төменде берілген тапсырмаларды орындаймыз. Мәтіндегі негізгі ойды анықта. Мәтіндегі негізгі ой жақсы сөз өсіреді, жаман сөз өшіреді деген мағынаны беріп тұр. Келесі мәтін мазмұны бойынша бір-біріңмен пікірлесіңдер. Бұны сабақта, мектепте сабақ барысында орындаймыз, яғни сыныптастарыңмен бірге бір-біріңмен пікірлеріңді алмасыңдар. Үшінші, жақсы сөз жарым ырыс мақалы бойынша өзіңше ой тұжырым жаса дейді. Жақсы сөз жарым ырыс мақалының мағынасы әрқашан жақсы сөз айту маңызды, себебі жақсы сөзбен бірге жақсы іс, жақсы әрекеттер қатар жүреді. Келесі мәтінге қарап жоспар құр. Құрған жоспар бойынша мазмұндама жаз. Міне жоспар құрдық. Жайқалып өскен гүл, гүлді жабырқатқан жағымсыз сөз, жақсылықтың жеңіске жетуі, және біз мына жерде шағын жоспар құрып, сол жоспарға сай мазмұндама жаздық. 36-шы жаттығу мақалды көркем жаз. Дәптерімізге әдемілеп жазып аламыз. Оқиға ащыны білмеген тәттіні де білмейді. Төменде тапсырманы орындайық. Мақалдың мазмұнын қалай түсінгеніңді айт. Мақалдың мағынасы: өмірде қиындық көрмеген адам жақсы өмірдің қадірін түсінбейді деп жазамыз. 37-ші жаттығу көп нүктенің орнына тиісті әріпті қойып, сөйлемдерді көшіріп жаз. Аспаз борщ пісіреді, яғни бұл жерге ш әріпін жазамыз. Тісті күніне 2 рет щеткамен тазалау керек, яғни бұл жерге де ш әріпін жазамыз. Келесі тапсырма шығармашылық үзіліс. 38-ші жаттығу. Құрамында ч, ш дыбыстары бар сөздер тауып айт. Ч дыбысы бар сөздерді себетке, ш дыбысы бар сөздерді жәшікке орналастыр. Бізде ч дыбысы бар сөздер чемодан, чебурашка, чек, чехол, чайник, печенье, тағы басқа сөздер бар. Өзіміз қалаған сөздерімізді қосып жазамыз. Келесі ш дыбысы бар сөздер щетка, ащы, тұщы, ящик, борщ, тағы басқа сөздерді қосып жазсақ болады. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Келесі сабақта кездескенше аман